Терең демал. 4 секунд деміңді алуға және 4 секунд деміңді шығаруға. Бойыңдағы уайғым қайғының ауасын шығарып, денеңе тыныштық ауасын кіргіз. Енді бері қара. Айналаңда болып жатқанның барлығы сенің сағыңды сындырмау керек. Емтихан, сессия, ғашықтық, олар сенің ғұмырыңның құны емес. Маған сенші. Бұлар сенің уайымыңа да тұрмайтын заттар. Алгебра, әлеуметтану және басқа да ғылымдар өмір бойы сенімен болмайды. Оған қоса олар сенің бақытты өміріңнің кепілі емес. Мәселе ақшада емес, ұбт балдарында емес, дипломыңның түсінде де емес. Мәселе өзіңде, тек өзіңде. Тоқта, өзіңе құлақ ас. Шаблондармен өмір сүрмей, таптаурындар мен шектеулерден ас. Сенің әлеміңнің басшысы сенсің. Сен ол сен. Шынайы өзіңнің болмысыңда бол. Өмір сүруге қорықпа. Әрбір күніңді соңғы күн секілді сүріп, одан ләззат ал. Әрбір секундтарыңды сезін. Себебі қай күнің шынымен де соңғы екенін білмейсің ғой. Өз жолыңды таңда, өзіңмен бол. Жаныңа жақын нәрсемен айналыс, досым. Одан басқа әлемдегі ештеңе де сені бақытты ете алмайды. Тек жүрегіңнің қалауын жасағанда ғана, оны түсінгенде ғана бақытты боласың. Маған сенім арт. Тек өзің ғана өз жолыңды таңдайсың. Ненің дұрыс, ненің бұрыс екенін сен ғана шешесің. Қоғам әркез сені жүйенің адам етуге, шектеулерде болуың үшін барлығында жасайды. Сен берілме. Осы өмірде жетістікке жетпей қалатын болдым деп қорықпа. Өмірдегі ең үлкен қателігің қателесуден қорқуың болып қалмасын. Я, ондай жағдай болады. Сен оған басқа жағынан қараш. Егер сенің жолың қиын болса, онда дұрыс жолда келе жатырсың деген сөз емес пе? Жоғары қарай шыққан әркез қиын. Оған еңбек керек. Қайта жасап көру керек. Тоқтама. Өміріңде қандай жағдайлар орын алса да тоқтама. Күресуді, өмір сүруді жалғастыр. Бәрі де жақсы болады. Өйткені ұзақ жаңбырдан кейін міндетті түрде күн шығады. Ендеше күн қашан шығады деп күте бермей, дәл қазір өмір сүр. Осы сәттен ләззат алуды тоқтатпа. Рәзіңке аяқ киім киіп алды, жаңбырдың суларын кешіп өт. Демалуды ұмытпа. Мен саған сенемін. Сенің қолыңнан бәрі келеді.